Биыл Ахмет Байтұрсынұлының туылғанына 150 жыл. Осыған орай Оңтүстік мемлекеттік педагогикалық университетінде ұлт ұстазының есімі ұлықталды. Жиынға көрші мемлекеттерден де арнайы делегаттар келді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Ұлттық мәдениет пен әдебиеттің, білім мен ғылымның туын көтерген Алаштың ұлы Ахметтің мерейтойына орай ұйымдастырылған шара жоғары деңгейде өтті. Жиынның ашылуын Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің басқарма төрағасы ректор Күлжан Сүгірбай ашты. Келген әрбір қонақтар қоғам қайраткерінің еңбек жолдарын еске алып саралады. Ахмет Байтұрсынұлының шығармашылығы болмағанда, ол кісінің жанкешті ұлтына деген қызметі болмағанда, біздің бодан санамыз бостан санаға айналар ма еді? Менің ойымша ол мүмкін емес еді. Байтұрсынұлының қазақ халқына сіңірген еңбегі міне жемісін қазір беріп жатыр. Мұндай тұлғалардың атқарған ісі өзінің заманындағы ұрпаққа ғана емес, өзінен кейінгі қанша ұрпаққа қызмет ететін игі істер. Салтанатты шараға Түркия елінен арнайы келген қонақтар да қатысты. Түркі тілдес халықтарға ортақ мерейтой екендігін айтқан Куля Касапоглу Ахмет Байтұрсынның еңбектеріне егжей тегжейлі тоқталып өтті. Ахмет Байтұрсын тек ғана қазақ елінен емес, бүкіл Түркі әлемінің үлкен жазушысы, үлкен ақыны, үлкен саясат адамы, үлкен ғалымы. Құтты болсын. Ұлы қайраткер Ахмет Байтұрсынұлының көрмеге қойылған еңбектерінің барлығы туған халқына қызмет етуге шақырады. Ақының өмірі мен шығармашылығы келер ұрпаққа мәңгілік өнеге болып қала бермек. Тәрбие ғылымы Талғат Елубек, Лола Розметова, жаңалықтар.